Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңына қош келдіңіздер. Добрый день, уважаемые коллеги, представители средств массовой информации, добро пожаловать на информационную площадку службы центральных коммуникаций. Бүгін біз Нұр Отан партиясының жас ақын жазушыларды қолдау мақсатында Ұлы дала әдеби байқауы жайында сөз қозғайтын боламыз. Ендеше қонақтарымызды таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев, парламент мәжілісінің депутаты Мирас республикалық кеңесінің мүшесі Саутбек Абдрахманов, жазушы драматург қоғам қайраткері Төлен Әбдік және Қазақстан жазушылар одағының секретариат мүшесі Несіпбек Айтұлы. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Мәулен Сағатханұлы, алғашқы сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Құрметті брифингке қатысушылар, бүгінгі брифингіміздің мақсаты сіздер арқылы қазақстандықтарды біздің партиямыздың жаңа бастамасымен таныстыру. Нұр Отан партиясы жазушылар одағымен бірге Ұлы дала байқауын жариялап отыр. Сол туралы ақпаратты халыққа жеткізу үшін бүгін осында жиналып отырмыз. Бұл байқау елбасымыздың болашаққа бағдар, рухани жаңғыру және өткен аптада жарияланған Ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақалаларында айтылған идеялар мен құндылықтарды дәріптеуге бағытталған қоғамдық шара. Өздеріңізге белгілі, өткен сәрсенбіде елбасының Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы жарияланғаннан бері елімізде ауқымды талқылаулар өтіп жатыр. Бұл мақала рухани өміріміздегі үлкен оқиға болып, рухани өмірімізге үлкен серпін берді деп айтуға толық негіз бар. Елбасының бұл еңбегі ұлт тарихын танудың жаңа кезеңін бастап берді. Президентіміз тарихымызды тереңірек зерттеуге бір жағынан, екінші жағынан насихаттауға шақырып отыр. Сол арқылы тарихи сананы қалыптастыруға жаңа мүмкіндіктер ашылады. Тарихи сананы қалыптастыру, ұлттық сананы қалыптастырудың негізгі шарттарының бірі болып табылатыны белгілі. Сондықтан елбасымыздың мақаласы тарихи санамызды, ұлттық санамызды ары қарай дамытып, сонымен қатар тәуелсіздігімізді, мемлекеттігімізді ары қарай күшейтуге, қазақ елін мәңгілік ел ретінде қалыптастыруға бағытталған үлкен еңбек деп ауыз толтырып айтуға әбден болады. Елбасының мақаласында айтылған басымдықтарды, жобаларды жүзеге асыруға зиялы қауым, мемлекеттік емес ұйымдар және саяси партиялардың қатысқаны өте орынды деп есептейміз. Сонымен қатар президентіміздің осы екі мақаласында айтылған идеяларды дәріптеу үшін проза, поэзия, драматургия жанрларындағы ұтымды шығармалар керек екені сөзсіз. Жақсы киносценарийлер де керек, балалар үшін де арнайы туындылар қажет деп есептейміз. Осы себеппен біз Ұлы дала шығармашылық байқауын ұйымдастырып отырмыз. Осы шара арқылы бір жағынан қоғамымыздың рухани жаңғыруына жұмыс істейтін еңбектерді, екінші жағынан тарихымыздағы ұлы тұлғалардың өмірін, істерін дәріптеуге арналған туындыларды қолдап, сонымен қатар жаңа жұмыстардың өмірге келуіне өзіміздің үлесімізді қосамыз деп сенеміз. Байқаудың аясында біз енді 5 номинация болады деп жоспарлап отырмыз. Проза, поэзия, драматургия мен көркем фильм мен телесериал сценарийі, публицистика және балаларға арналған шығарма. Осы 5 номинация бойынша біз енді шығармашылық байқау жариялап отырмыз. Әр номинацияда 3 орын болады. Мысалы, проза номинациясы бойынша 3 орын, поэзия бойынша да, басқа солысы номинациялар бойынша да 3 орын болады. Бірінші орынға біз енді осы зиялы қауым өкілдерімен ақылдасып, 1,5 миллион теңге жүлде беруді шешіп отырмыз. Екінші орынға 750 мың теңге, үшінші орынға 500 мың теңгені тапсырамыз деп жоспарлаудамыз. Бұл байқау енді зиялы қауым өкілдерімен ағаларымызбен ақылдасып, бұл енді жастарға арналған байқау болу керек деген шешім қабылдадық. Сондықтан осы шараға 18 бен 40 жас арасындағы творчестволық адамдар қатысуына болады. Біз енді осы аптадан бастап тиісті құжаттарды жинайтын боламыз.
15-ші қантарда, 2019 жылдың келесі жылдың, яғни 15-ші қантарын аяқтаймыз. Осы уақытын ішінде біздің енді жастарымыз осы жаңағы айтылған номинациялар бойынша өздерінің енді еңбектерін және құжаттарын бізге берсе, содан кейін арнайы құрылған комиссия қарайтты. Қандарын аяғында біз енді осы комиссияның шешімін жариялайтын боламыз. Жас ақындарды, жазушыларды, драматургтерді, публицистерді осы шығармашылық байқауға, шақыруға қатысамыз. Уважаемые участники брифинга, как я отметил, партия «Нур Отан» совместно с Союзом писателей Казахстана объявила творческий конкурс «Ұлы дала». Этот конкурс направлен на поддержку молодых поэтов, писателей, драматургов, сценаристов и публицистов. И миссия конкурса заключается в поощрении работ, направленных на распространение идей и ценностей, изложенных в программной статье главы государства «Взгляд в будущее», «Модернизация общественного сознания» и концептуальной статье Ельбаса «Семь граней Великой степи». Статья главы государства «Семь граней Великой степи», в частности, открывает новую страницу в изучении и осмыслении нашей истории. Она способствует дальнейшему формированию исторического сознания народа, способствует объективному пониманию места наших предков, мировой истории и цивилизации. Способствует пониманию истоков нашей государственности, которая насчитывает более 2000 лет. Ельбас отметил необходимость формирования актуальной галереи образа великих мыслителей, поэтов, правителей прошлого в современной литературе и искусстве. При этом подчеркнул необходимость использования креативного потенциала альтернативного молодежного искусства. И со стороны творческой интеллигенции, общественности важно способствовать этому процессу, чтобы появлялись новые работы. И в этой связи мы вместе с представителями творческой интеллигенции, вместе с представителями Союза писателей проводим республиканский творческий конкурс «Ұлы дала». Предусмотрены 5 номинаций. Проза, поэзия, драматургия, то есть проза – отдельная номинация, поэзия – отдельная номинация. Третья номинация – драматургия. Сюда же входят сценарии для художественных фильмов и телесериалов. Четвертая номинация – публицистика, включая публицистику в интернете и социальных сетях. Я это хочу подчеркнуть. И пятая номинация – произведения для детей. Вот по 5 номинациям мы объявляем творческий конкурс. Предусмотрены денежные премии. За первое место 1,5 миллиона тенге, за второе 750 тысяч и за третье 500 тысяч тенге. Мы надеемся, что конкурс внесет важный вклад в распространение ценностей, изложенных в статье главы государства Рухани Жангру и в статье «Семь граней Великой степи». И мы надеемся, что творческий конкурс «Ұлы дала» будет способствовать появлению новых работ в этом направлении. Сбор заявок начинается на этой неделе. Положение о конкурсе буквально вот сегодня-завтра будет опубликовано на сайте нашей партии. И принимаются работы, опубликованные или изданные не ранее 2018 года. То есть все работы, которые появились в 2018 году и в начале 2019 года, до 15 января, они могут быть поданы на конкурс, мы их будем рассматривать. То, что до 2018 года, мы приняли решение не рассматривать, так как хотели именно поощрить, поддержать работы, которые появились в последнее время. Приглашаем всех творческих людей принять участие в этом конкурсе, и мы надеемся, что этот конкурс будет способствовать появлению, в том числе, новых работ, новых работ именно в жанрах прозы, поэзии, в драматургии или в подготовке сценариев. И эти работы будут способствовать распространению идей и ценностей, которые изложены в этих двух концептуальных статьях главы нашего государства. И мы очень надеемся, что этот конкурс в дальнейшем станет традиционным. Каждый год наша партия вместе с творческой интеллигенцией, вместе с Союзом писателей будет поддерживать молодых наших писателей, поэтов, публицистов, драматургов. И тем самым мы будем способствовать в дальнейшем, наверное, изданию работ таких людей, изданию их книг. Это тоже в наших планах. И мы тем самым поможем становлению плеяды творческих людей в Казахстане. Хочу также отметить, что по предложению Союза писателей Казахстана мы, конечно, не будем только ограничиваться вот этим конкурсом, будем и
находить другие формы поддержки таких молодых людей, издания их работ. И в целом мы можем объявить о том, что наша партия «Нур Отан» начинает очень активно взаимодействовать с творческими людьми, с творческими союзами, и в частности союзом писателей, и мы будем способствовать появлению, будем стараться способствовать появлению новых работ, которые будут распространять идеи, изложенные в концептуальных статьях президента, и будут способствовать модернизации нашего общества. Вот в целом миссия нашего творческого конкурса, примерно вот такие подходы, такие номинации, и пользуясь сегодня площадкой службы центральной коммуникации, вот мы вместе с представителями творческой интеллигенции хотим пригласить всех молодых людей, творческих людей, принять активное участие в этом конкурсе. Спасибо. Рахмет сізге, Мәулен Сатханұлы. Келесі сөзді жазушы, драматург Төлен Әбдіқағымызға бергенді жөн көрдік. Төлен аға, сөз кезегі өзіңізде. Жаңа айтып кетіп отыр ғой, Мәулен. Біздің қуанып отқанымыз біріншіден мынау әдебиет жағы. Осындай конкурс ұйымдастырып, әдебиеттің дамуына, жастардың көрінуіне мүмкіндік жасау өзі бұл енді бір жақсы жаңалық екен, айналайын. Бұл өте жақсы нәрсе. Ал енді жаңа айтылып отырған мақаланың өзіне келсек, бұл мақала әрине үлкен бір кезеңдік құжат деп айтуға болады. Біздің отандық тарихымыздың дамуына үлкен әсер ететін. Бірақ мен бір затты ғана айтқым келеді. Енді осында отырғандар ақпарат құралдарының өкілдері шығар. Материал берген кезде баяғы бір одан бір компания жасап, елбасының кереметтігін осы айтып, ой, қайта-қайта асты сызып, сонымен кететін болсақ, бұл жай бұл өткізші нәрсе болып қалады. Сондықтан берілген материалдар әлгі радикал ішкі болмай, тереңірек зерттеліп, ғылыми негізде отанымыздың осы тарихынан өзіміздің қаншалықты орындалатынымызды көрсететіндей етіп, өте бір дұрыс материалдар беріп отыратын болсақ, бұдан түсетін пайда өте үлкен. Енді біз, мен өзімде бір журналды шығарып отқан адаммын, менде осы кірістім, осы алғашқы әсерлердің, бірақ алғашқы заттар жаман емес қазіргі беріліп отқан материалдардың бәрі. Мен осы бірінші нөміріме тарихшы Салғариннің мақаласын беріп едім, ол енді алақайлап қуанып отыр. Ол айтады, мен осы түркі әлемінің әлемдік тарихта қаншалықты орын алатынын айғайлап айтумен шаршап, өзім оның не бағасын ала алмай, қиналып торығып жүрген кезде президенттің мынандай мақаласын оқып, өзіме бір жаңадан бір жол ашылғандай қатты қуанып отырмын деп жазыпты. Енді бұл бір әсер ғой, енді айтып отқаны бәрі тегіс. Бірақ бәрі де искренне болу керек деп отқаным ғой. Жай әшейін тарих деген зат, бұл өмірде не болды сол тарих. Енді оны өзімізге лайықтап, оны бір идеялық зерттеп, жақсы жақтарын көлеңкелеп көрсетпей, жаман жақтар, жақсы жақтарға да көрсету, бұл большевиктік метод. Одан кету керек. Ондай да қорықпау керек. Тарихтағы көлеңкелі заттарда қорқудың керек жоқ. Тарих не үшін керек? Тарих өткенде қателіктерді қайталанбас үшін керек. Сондықтан да біз кейбір қайшылықты мәселелер болатын болса, одан да қорықпау керек, оны да білу керек. Жалпы мынау демократиялық елдерге тән мінезбен осындай істерді атқару керек деп ойлаймын. Іске сәтті, айналайындар. Рахмет сізге, аға. Келесі сөзді Сауытбек Абдрахманов ағамызға берейік. Рахмет. Бүгінгі әңгіменің уақыты ерекше қуантады. Бұл уақыт біздің халқымыздың елім дейтін, жерім дейтін, елінің жерінің қамын дейтін әр перзентін ерекше дүрсілкіндіріп отырған уақыт. Өйткені елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласы, формасына қарап мақала дейміз, негізінен бұл үлкен ғылыми еңбек. Халқымыздың тарихи санасын
жаңғырту тұрғысынан бұл кезеңдік оқиға. Осы арқылы президент Нұрсұлтан Назарбаев әрбір қазақстандыққа біздің өткеніміз үшін мақтану, ұлттық мақтаныш сезімін біржолата шегелеп, дәлелдеп, нақтылап, айшықтап айтып отыр. Осындағы айтылған дүниелер бізді тек қана мақтаныш сезіміне бөлеп қана қоймау керек. Бұл үлкен жауапкершілік. Ал енді осындай ұлы бабаларымыз ұлы мұра қалдырған екен, олардың мұрагерлері қандай болу керек? Біздің ұрпақтарымыз, біздің буынның ірі істерімен мақтанатындай болу керек деген жауапкершілік артатын салмағы да бар. Сондықтан да осы тұрғыдан Нұр Отан партиясының бастамасы қай жағынан да қолдауға лайықты. Әсіресе біздің тарихи санамызды жаңғыртуға да септесетін бір жағынан ұлы дала деген атты алғаны да өте орынды. Былай ойлауға болады, конкурстардан не пайда деп. Оның бір нақты мысалын айтайын, өткен ғасырдың 60-70 жылдарына дейін қазақ әдебиетінде балалар әдебиеті өте кенжелеп қалған болатын. Бердібек Соқпақбаев, Сапарғали Бегалин сияқты, Мұзафар Әлімбаев сияқты қадау-қадау адамдар қалам тартатын. Ал 70-ші жылдары Жалын альманахы ашылып, одан кейін Жалын баспасы ашылып, жыл сайын балалар мен жастарға арналған шығармаларға конкурс жариялау дәстүрге енген кезде талай адам белгілі бір дәрежеде сыйлыққа дәмеленіп болса да балалар әдебиетіне бет бұрды және айналасы 20 шақты жылдың ішінде қазақта мықты балалар прозасы, мықты балалар поэзиясы қалыптасты. Бұл ешқайсымыз ұмытпайтын ерекше жағдай. Сондықтан да қазіргі таңда Нұр Отан партиясының бастамашыларымен қолға алынып отырған істің міндетті түрде жақсы жеміс беретіндігіне мен өз басым сенемін. Рахмет. Рахмет сізге. Енді сөз кезегін Несіпбек Тұрысбекұлы өзіңізге берейін. Құрметті бауырлар, қарындастар, бүгінгі отырыстың үлкен мәні бар деп ойлаймын мен. Елбасы осыдан біраз бұрын өзінің кезекті жолдауында келесі жылы жастар жылы болсын деп атады. Енді бүгін Нұр Отан партиясының 18 бен 40-тың арасындағы жастарға ұлы дала конкурсын өткізіп отыруы осы елбасының жастар жылыменен өте бір қабысып соған үн қосып отырған үлкен ұлы шараның бірі деп ойлаймын. Оның үстіне кеше ғана шыққан осыдан екі күн бұрынғы мақала бүкіл қазақтың жүрегін тебірентіп, көңілін қозғады. Көптің көкейде жүрген сөзін айтты. Ұлы даланың жеті қыры тағы да міне осы ұлы дала конкурсыменен бәрі үндес. Екі жағы асты да үстіде осы бір тарихи оқиға болды деп ойлаймын мен. Бұл мақаланы жұрт өте жылы қабылдады. Халық тебіреніп отыр. Осы мақаланы жұрт талқылауда. Бұл жеті қыры деген отырғанымыз ұлы даланың. Жеті санын бекер алып отырған жоқ. Жеті қазына, жеті қасиет ел халқымыздың. Ал сол әр қырының өзінде біздің халқымыздың ұлылығы ол тек жеті қырға сыймайды. Әр қырының өзінде әлі 77 қат бар несі жатыр. Ел басы осын бізге осы жеті арнаны, жеті қырын өте бір кемелдікпен ашып беріп отыр. Ары қарай осын дамыту, жұмыс істеу, мына біздің халқымыздың ғасырлар бойынан бүгінгі жетіп отырған ұлы тарихымызды дерделеп, мына ұрпақтың зердесіне орнықтырып кету ел бастан бастап әрбір қазақстандықтың мойындағы азаматтық парыз деп ойлаймын мен. Мен осы мақаланы оқығаннан кейін өлең жаздым. Соның бірақ шумағын оқып бергім келеді сіздерге.
азаттық аңсағандай аталарым, қанша жыл осы сөзге қаталадым. Әр жолы алтынға тең атпасындай, елбасы елгісінға мақаланың. Шында да, мұнау нағыз міне, енді бұдан кейін, не айтуға болады? Елбасы соқырға таяқ ұстатқандай тарихыңды зерделі еліміз ел болайық деп отыр. Мәңгілік ел боламыз деп отырмыз. Мәңгілікке бастайтын ұлы жол, біздің осы ұлттық мүддеміз, ұлттың қадыр қасиеті, ұлттың тарихы деп ойлаймын мен. Міне осы мақаламен ары қарай тыныстап, үлкен бір қияға шығатын, үлкен бір белес, ұлт болып бірігіп, белесті асатын кезең келді ағайындар. Мен осыған сіздер шақырамын. Рахмет сізге, құрметті әріптестер, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Біз сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Ортком.кз сұрағыңыз. Динара Доспан, менің сұрағым Сауытбек Абдрахманұлына. Қазіргі қазақ ақын жазушылары бәсекеге қабілетті болу үшін осы ақпараттық технологиялар заманында ең бірінші нені ескеру керек деп ойлайсыз? Ақын жазушыларға ақпараттық технологияның ақпалы қазірше көңілдегідей емес. Проза, әсіресе поэзия ол тек қана қағазбен атқарылатын, қаламмен атқарылатын өте нәзік жұмыс. Сондықтан да ақын жазушының жұмысына ақпараттық технология басқа мамандықтардай, басқа салалардағыдай жазу сызудың басқа қырларына қарағанда азырақ ықпал етіп отыр. Ол табиғи жағдай. Бірақ сонымен қатар ақпараттық технология заманында, интернет заманында жазушыға бұрынғыдай кітапханада сарылып отыру, соншама көп кітап жинау да онша қажет болмай қалуы мүмкін. Сондықтан да қазіргі замандағы ақын жазушы интернет арқылы қалаған ақпаратын алып, кезгеген әдеби шығарманы ашып, өзі бастырып алып оқи беруіне болады. Осы арқылы бүкіл әлемдегі әдеби процестен хабардар болып отыруға мүмкіндігі бар. Соны әсіресе жас буын, мынау Нұр Отан партиясы жариялап жатқан ұлы дала конкурсына қатысатын жастар бізден гөрі кеңірек пайдаланады ғой деп ойлаймын және соған сенемін. Рахмет аға, рахмет. Қазақстан ұлттық арнасы, келесі сұрақ. Саламатсыз ба? Мәулен Сағатханұлы, сұрағым сізге. Соңғы кезде Нұр Отан партиясы осындай игі бастамаларды жақсы қолға алып жүр. Бүгінгі байқауда осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асайын деп отыр. Жалпы осы бағдарлама аясында тағы да қандай жоспарлар бар, жұмыстар атқарылып жатыр, сол жайлы айтып өтсеңіз. Жақсы, рахмет. Енді елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы біздің енді идеологиялық жұмысымыздың негізі деп айтсақ артық болмайды. Сондықтан осы елбасымыздың мақаласы жарияланғаннан бері бір жарым жыл өтті ғой. Біздің партиямызда осы жұмыстарға өзінің үлесін қосуға тырысуда. Енді осы жұмысты біз соңғы айларда кішкене жандандырып, бір жаңа бір белестерге шығарғандай болдық деп өзіміз есептейміз. Енді атап айтқан кезде елбасының осы бағдарламасының ішінде естеріңізде болса, еліміздің алдында тұрған ең үлкен мақсаттардың бірі білімге құштарлықты қалыптастыру деп атап өткен болатын. Осыған байланысты біздің партиямыз кітапханаларды жаңғырту процесін бастап жатыр. Біз енді елімізде енді мыңдаған кітапханалар бар. Енді олардың енді біразы ауылда, жерлерде, аудандарда. Енді олардың бір жағдайы қазір енді өте бір шарықтап кетті деп айтқан енді артықтау болатын шығар. Сондықтан осы кітапханаларды қазіргі заманға лайықтау үшін, олардың жастарға тартымдылығын қамтамасыз ету үшін, олардың ішінде бір материалдық техникалық базасын ары қарай дамыту үшін, күшейту үшін біз енді біраз жұмыстарды бастап жатырмыз тиісті мемлекеттік органдармен бірге. Осы жұмыстың аясында соңғы айлардың ішінде біз енді 146 кітапханамен жұмыс істеп, соның іштерінен коворкинг деген орталықтар ашып,
солардын энди ичинде бир жаштарга тартымды бир болатындай сондай бир жакшы бир инфраструктурасын дамытып сондай жумуштарды баштап жатırбыз. Арине бул энди мен айтып кеткен тапкалар каналдар менен бул жумуш шектелмейди. Ар бир айда бул жумушту жалгастыратын болабыз. Энди бул жердеги негизги максат биздин энди китапканаларыбызды заманауи билим орталыктары ретинде кайта куруп жаштарга тартымдуулугун камтамасыз этүү. Ол үшін не істеу керек? Оның ішінде үнемі бренді жақсы, бренді дәрістер оқылып жатса, жақсы-жақсы кездесулер болып жатса, жақсы тренингтер болып жатса, жақсы бренді шаралар өтіп жатса, бұл енді кітапханалардың жастарға деген тартымдылығын енді күшейтетіні сөзсіз. Сонымен қатар енді бір жақсы қазір заманауи бренді кітапханалардың инфраструктурасын да дамыту керек. Ішінде де біраз өзгерістер жасау керек. Бұл да енді біздің осы жобамыздың аясында жасалып жатқан жұмыстар. Енді ары қарайда осы бағытта біз енді кітапханалармен жұмысымызды жалғастыратын боламыз. Сонымен қатар біздің енді осы елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласына аясында жасап жатқан тағы да бір үлкен енді жобамыз жастарға қазақ тілін үйрету жобасы. Енді бұл бағытта мемлекеттің тарапынан үлкен жұмыстар жасалып жатқанын білеміз. Біз сол жұмыстарға өзіміздің үлесімізді қосуға да арнап English for жастар деген жобамызды жүзеге асырып жатырмыз. Осы жобаның аясында біз енді еріктілерді, партиямыздың еріктілерін, жас отан мүшелерін ауылды жерлерге жіберіп, волонтер ретінде сол ауылдың мұғалімдеріне көмектесетіндей, ағылшын тілін үйрететін ондай мүмкіндіктер болмаса, мұғалімдер болмаса өздері сондай бір клубтарды ұйымдастырып, сол жерде балаларға енді ағылшын тілін үйретуге бағытталған осы жобаны да біз жүзеге асырудамыз. Бұл да рухани жаңғыру бағдарламасының аясында жасап жатқан біздің енді нақты жобамыз. Осындай біраз біздің жобаларымыз бар. Бұлардың барлығы енді елбасының мақаласында көтерілген идеяларды жүзеге асыруға бағытталған. Ары қарай да біз бұл жұмысты жалғастыратын боламыз. Келесі жылға да біраз енді ойларымыз бар. Сондықтан енді бұл жерде бәріміз бірігіп, саяси партиялар, мемлекеттік емес ұйымдар, зиялы қауым бәріміз енді бірігіп, елбасының осы екі мақаласында көтерілген басымдықтарды жүзеге асыруға жұмыс істеуіміз керек. Бұл біздің партиямыздың алдағы ең үлкен мақсаттарының бірі. Бүгінгі де мінекей біз жариялап отырған шығармашылық байқау да енді осы елбасының рухани жаңғыру бағдарламасының аясындағы елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласының аясында жасалып жатқан сондай нақты шара деп қабылдау керек. Жалпы бүгінгі де байқау жаңа мен айтып кеткен жобалар да партияның жұмысының нақтылығын көрсетеді. Біз енді жалпылама қолдаймыз деген сөзбен ғана енді шектелмей, біз енді осындай нақты жобаларды ұсынып жатырмыз. Нәтижелеріміз бар. Кітапханаларға да байланысты, балаларды ағылшынға үйретуге де байланысты, басқа да бағыттарда. Сондықтан енді елбасының тапсырмасына сәйкес бүгін партия өзінің жұмысының нақтылығын күшейтуге басымдық беруде. Сондықтан осы бағыттарда біз ары қарай да барлық мүдделі азаматтармен, мүдделі қоғамдық ұйымдармен бірге жұмыс істеуге дайынбыз. Рахмет берген жауабыңызға. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, осымен біздің баспасөз конференциямыз өз мәресіне жетті. Ұлы дала деп аталатын әдеби шығармашылық байқау алдағы уақытта дәстүрлі байқауға айналады деген үмітпен ұйымдастырушыларға Нұр Отан партиясына сәттілік тілей отырып баспасөз конференциямызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Рахмет сіздерге.